Бүкіл саналы ғұмырын қызметтің әр саласында еңбек ете жүріп, қасиетті қаламмен ғажап өлең жырларды, қомақты дүниелерді жарыққа шығарып жүрген белгілі ақын сазгер Үміт Битенова асқарлы 60 жасқа толды. Талантымен танылған ардақты жанға бүгін жұрты құрмет көрсетті, қошеметке бөледі. Әулет аспанында ақынның шығарған өлеңдеріне жазылған әндер қалықтады. Көңілдің қылын шертер сазды кешке әріптесім Майагөз Тілеуханқызы да куә болды. Толығырақ баяндасын. Емен жарқы мінезімен жыр сүйер қауымды баураған Үміт шығармашылық әлемінде ақ құстай самғаған қазақтың қызы. Оның жазған өлеңдері мен туындыларынан жүзсе шалқыған көл айдыны бар, ұшса төбесінен төңкерілген көгілдір аспаны бар, асқақ қиялы қияға самғаған қазақ қызының образын байқауға болады. Ақынның әндері бүгінде үлкен сахналарда орындалып жүр. Мама, қыздарай, өкпелемеші деген шан. Үлкен сахнаға баспалдағым тұсауын кескен осы кісінің әні. Сағындым сізді мама. Мен кішкентай бала кезімде бізді ауылға Ерболаға екеуі келіп концерт беретін. Сонда қызығып қарайтын. Ұстаз деп айтсам болады. Осы кісілердің әндерімен өстік. Ол ұзақ жылдар білім саласында ұстаздық еткен қаламгер. Ана тілмен қатар ағылшын тілінде жете меңгерген жан. Ол сан қырлы талант иесі. Ол ана, жар, ұстаз, ақын, сазгер. Әнші. Бүгінгі менің шығармашылық кешім, поэтикалық кешім менің өзімнің халқымның алдында, елімнің, жұртымның алдында алған асуымды, бағындырған биіктерімді паш етіп есеп беретін кезім. Маған қошемет жасаған, мені еркелеткен еліме ризашылығым шексіз. Жан тәніммен сүйген оңы терісін осы елімнен артық ел жоқ мен үшін. Елім осы еркелеткен мен үшін. Мен де өлгенше қызмет етем ел үшін. Үміт Қыранқызы құрмет орденінің егері. Қазақстан жазушылар одағының және Қазақстан журналистер одағының, Қазақстан Республикасы театр қайраткерлер одағының мүшесі. Талас ауданының құрметті азаматы, Жамбыл облысының жыл патриоты. Еліне еткен еңбегі тағы да елінді, ақын құрметке бөленді. Осындай мерейлі мерекелік кешіңізде ұлт руханиятына сіңірген өлшеусіз еңбегіңіз үшін және отандық мәдениетті дамыту мен дәріптеудегі айрықша еңбегіңіз үшін алғыс білдіремін. Сізге шығармашылық шабыт, деніңізге саулық, отбасыңызға амандық тілеймін. Ізгі ниетпен Жамбыл облысының әкімі Ербол Қарашүкенов. Үміт Битенованың өлеңдері бірқатар жинаққа енгізіліп, жеке кітаптары да жарық көрген. Ол қоғам қайраткері, ақын жазушы ғана емес, тәлімді тәрбиелі отбасының отанасы. Үш ұлды өмірге әкеліп, өсіріп, қанат қақтырған қайраттана. 60 жасында абырой биігіне көтерілген Үміт Қыранқызының ең басты марапаты туған өңір мен оқырмандарының ыстық ықыласы мен құрметі. Мәңгі жақын сыйлаған маған, бір Айгүл Тілеуханқызы, Тілеуғабыл Саржан, Айқын Ақпарат.